Мәскеуде орналасқан Отан соғысы орталық мұражайында жеңімпаздар форумы өтті. Жеңістің 70 жылдығына арналған халықаралық шараға ТМД, Грузия, Балтық елдерінен келген ардагерлер және 500-ден астам делегат қатысты. Соғыс жылдары 2 миллионға жуық қазақстандық жауымен шайқасты. Елімізден жауға аттанған әр екінші адам сол қанды майдан даласынан оралмады. Сұрапыл соғыста КСРО-ның жалпы адам шығыны 27 миллионға жеткен. Салтанатты шаралардан өзге аталған форумда тарихты бұрмаламай ұрпаққа жеткізу мәселелеріне ерекше мән берілді. Тарихшылар, саясаттанушылар мен ардагерлер мен жастар ұйымдары батыр аталарымыздың ерлігін ұлықтап, өскелең ұрпаққа жеткізудің тиімді жолдарын талқылады. Халықаралық жиында сондай-ақ фашист басқыншыларына қарсы бірге күрестік атты ауқымды көрме ашылды. Келешек ұрпақты менің балаларымды және ол балаларым, жаңағы немерелерім бұл Ұлы Отан соғысындағы ата әкелеріміздің ерлігін еш уақытта ұмытпау керек. Ол біздің өткен тарихымыз. Бізге болашаққа жол сілтейтін, бізге негіз болатын дүние. Ер есімі ел есінде. Ұлы Отан соғысы жылдары қанды майданда бұрынғы Кеңес одағының барлық республикаларының азаматтары соғысты. Ортақ жеңіске үлес қосқан халықтардың ерлігі, еңбегі ешқашан ұмытылмайды.